Армысыздар, ардақтыған эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Тайдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Қарағандыдағы бес оба кешенінің тұрғындары жылы баспанаға әлі де қоныстанбайды. Өйткені әуелі қаражаттың артығымен жететін жариялаған жергілікті билік құрылыс жұмыстарына ақша жетпей қалды деп отыр. Атышулы Серік Ахметов сотында транспорттық логистикалық кешеннің бұрынғы басшысы сұралды. Бауыржан Әбдішевке қарсы жауап берген Ардақ Білялов экс-әкімнің заңсыз бұйрықтарын орындап келгенін жеткізді. Көктемгі болған су тасқынынан зардап шеккендерге көмек көрсету Бұқаржырау ауданында да кең көлемде жүргізілді. Аталмыш аудандағы Чкалов, Қызылжар ауылдарының бірнеше отбасы жаңа баспаналарға қолдары жетіп қоныс тойын тойлады. Қарағандыдағы бес оба кешенінің тұрғындары жылы баспанаға әлі де қоныстанбайды. Өйткені әуелі қаражаттың артығымен жететін жариялаған жергілікті билік құрылыс жұмыстарына ақша жетпей қалды деп отыр. Қазірдің өзінде осыдан екі жыл бұрын қолданысқа берілген пәтерлерден анықталған ақаулар да жөнделмей тұралап тұр. Жасы 75-ке келіп, аңыраған үйдің зардабын тартып келген қария пәтерге қоныстанғалы бері берекем қашты дейді. Сөзінше 2 жыл бойы қаңғып, қолдары әрең тиген баспананың қабырғасы шытынап, сылақтары да түсіп жатыр. Ал жаңбырлы күндері қол шатырды қажет ететін үйде қыстың күні тіптен суық дейді. Сонымына күлі мұна жеңірліп тұр. Үйдің үшінде далада жер болғанда құлайша ақтасын. Мердігерлердің құрылысы аяқталды деген үйдің басқа да олқылықтары жетіп артылады. Жертөледегі судың деңгейі қазірдің өзінде зеден асатын деңгейге жеткен. Ал баспаналардағы қыстың күнгі температура 9 градустан көтерілмейді екен. Мен кішкентай баламен тұрам. Қолымда зейнет жастағы анам бар. Үйдің іші суық, қайта-қайта ауыра береміз. Остан 3 жыл бұрын жермен жексен болған бес обаның орнына атыдардай шапағат тұрғын үй кешені бой көтерген еді. Сыртын әрлегенмен қабырғалары алғашқы суықтарға шыдамай ажырай бастаған. Бірақ сонда да шенеуніктер тұрғындардың көбін қоныстандырып, жүзден артық отбасыға пәтерді әне міне береміз деп уәдемен тойдырып жүрді. Ақыры құрылысқа белгіленген ақша таусылып, жұмыстар мүлдем тоқтап қалған. Біз бір шаршы метр 90 мың теңгені құрайды деп жоспарладық. Енді іске кіріскенімізде оның құны 150-ден асты. Мердігер қалған ақшаны өз қалтасынан салу керек болған, бірақ олардың да шамасы жоқ. Өз пәтерлерін 9 жылдан бері күтіп жүрген тағы 100-ден артық отбасы бар. Қазір олар жақындарының үйін паналап, пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Шенеуніктерде олардың тағдыры жақында шешілмейтінін растап отыр. Өйткені бірнеше ай бойы тұралап тұрған құрылыс бюджеттен қосымша ақша бөлінсе ғана жанданады. Мирамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Атышулы Серік Ахметов сотында транспорттық логистикалық кешеннің бұрынғы басшысы сұралды. Бауыржан Әбдішевке қарсы жауап берген Ардақ Білялов экс-әкімнің заңсыз бұйрықтарын орындап келгенін жеткізді. Куагер газ компаниясының құрылтайшысы кешеннің құрылысын қадағалап, Бауыржан Әбдішевтің тапсырмаларын іске заңсыз асырып келгенін айтады. Сөзінше облыстың бұрынғы әкімі бұйрықтарын электронды пошта арқылы беріп отырған, хаттарында Ардақ Білялов қанша ақша мен оның қайда жұмсалатын тізбектеген. Ал экс-шенеунік қаражатты Руслан Сыздықов қаударып отырып жүктепті, бірақ өз кінәсін алғашқы күннен бастап-ақ мойындамаған Бауыржан Әбдішев жауап берушінің сөзін жоққа шығарып, Ардақ Біляловтың өзін жалған ақпарат берген үшін кінәлады. Он сам вызывал, я приезжал. А для чего он вас вызывал? По контролю, по отчету, по строительным работам касательно ТЛК. ТЛК. А. Я говорил, что мне нужна сумма такая-то для продолжения строительства. Угу. Все, он одобрял, и я говорил Сыздыкову, Сыздыков уже мне отправлял на счет, то есть на счет ТЛК. Көктемгі болған су тасқыннан зардап шеккендерге көмек көрсету Бұқаржырау ауданында да кең көлемде жүргізілді. Аталмыш аудандағы Чкалов, Қызылжар ауылдарының бірнеше отбасы жаңа баспаналарға қолдары жетіп, қоныс тойын тойлады. Табиғи апаттан зардап шеккендердің қатарында Бейбіт Зейнілханұлы да бар. Қайта қалпына келтіруге жарамаған баспанасының орнына су жаңа үйдің иесі атанғанына ол қуанышты. 3 жылдан аса Қызылжар ауылының тұрғыны атанған үй иесі бүгін өз шаңырағына кірді. 6 баланың әкесінің басшылық өкілдеріне айтар алғысы шексіз. Көңіл күй жақсы. Бұрын баяғы ескі үйде отырдық. Қазір енді мына Аллаға тәуе
елбасыма рахметімді айтам. Қазір міне күшті үй салып берді. Қуаныштымыз. Ростов селолық округіне қарасты Қызылжар ауылында тәуелсіз сарапшылардың шешімі бойынша 63 баспананың 13 үйі жарамсыз деп танылған. Бүгінгі таңда олардың құрылыстары жүргізіліп, жаңа үйлердің кілті иелеріне табысталды. Ал басқа зардап шеккен ауыл тұрғындарына жоғалған мүліктер үшін бюджеттен 13 миллион астам теңге өтемақы берілді. Қазіргі бүгінгі күнге байланысты және өздеріңізде көріп өттіңіздер. Мынау бүгінгі біздің ауылымызда 13 үйдің құрылысы аяқталды, халық қоныстанды. Ал енді жалпы су тасқыны кезінде бүкіл жаңа су тасқыны басталғаннан бастап бәрі біздің облыс әкімшілігінің қадағалауында болып, аудан әкімінің қадағалауында болып бәрі уақытында бітті. Ал Чкалов ауылында 80 отбасы тасқын зардабын көрген. Мұнда жарамсыз деп танылған екі үйдің иелері жаңа қоныстарына ие болды. Ал қалған отбасыларға тұрмыс заттары мен үйдің жөндеу жұмыстарына 113 миллион теңге үлестірілген. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды облыстық мәслихатының кезекті 36-шы сессиясында түрлі мәселелер қарастырылды. Ал аймақ басшысы сессия барысында депутаттарға өңірімізде жыл бойы атқарылған жұмыстар жайында есеп берді. Халық қалаулылар облыстағы өзекті мәселелерді көтеріп, әкімшілік тарапынан көмек көрсетуді сұрады. Облыс әкімінің айтуынша, жылдың 1-ші 90-да ішкі жалпы өнім 7 миллиардқа жуықтаса, биылғы жылы өнеркәсіп өнімдері 7 миллиардтан асты. Ішкі және сыртқы экономикалық дағдарыстар да үнемі назарға алынуда. Отандық тауарларды арттыруға байланысты жергілікті кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан қолдау көрсетіліп келеді. Индустрияландыру картасына 90 бағдарлама енгізілді. 11 мың жаңа жұмыс орны ашылды. Ағымдағы жылы жүзеге асуы тиіс 10 жобаның 3-і қолданысқа берілді. Биылғы есепті кезеңде жергілікті атқарушы органдардың жұмысы ел президентінің нұрлы жол, болашаққа бастар жол, халыққа жолдауында және 100 нақты қадам ұлт жоспарында қойған міндеттерді орындауға бағытталды. Сессия аясында Бұқаржау ауданына қарасты Дубовка ауылын Абай ауданына беру туралы да мәселе қаралды. Сонымен қатар 2016-2020 жылдары аралығында Қарқаралы мен Приозерск қалаларын дамыту жобалары бекітілді. Деректерге сүйенсек, алдыңғы жылдарға қарағанда жаңа жұмыс орындарының ашылу деңгейі төмендеген. Жиын барысында депутаттар әуежай маңындағы мұсылмандар зиратшанына қоқыстың төгіліп жатқанына наразылық танытты. Сондықтан әкімшіліктен осы түйткілді шешуді сұрады. На данном кладбище хочу обратить ваше внимание. Похоронены почетные граждане города Караганды, которые строили город, создавали нам условия. Қазақтың жалпақ тілімен айтқанда, өлер заболмай, тірі баймайды. Мәслихат депутаттар жыл басынан бері 14 комиссия отырысын өткізген. Комиссия отырыстары мен сессияларда жалпы 200-ден астам мәселе қаралды. Бұл жобалардың барлығы атқарушы органдармен бірлесе орындалған. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында мүлікті заңдастыру акциясы жалғасуда, алайда бір жыл бойы жүргізілген шараның нәтижесі көңіл көншітерлік емес. Облысымыздың түкпір-түкпіріндегі алыс ауылдарда бұл хабарды естімегендер де бар. Тіпті шенеуніктердің салғырт жұмыстарының салдарынан жергілікті тұрғындар мүліктерін заңдастыруға асығар емес. Мүлікті заңдастыру акциясы өткен жылдың 1-ші 42-нде басталған болатын. Аймағымыз бойынша құжаттар қабылдайтын орындар жұмысын бастап, арнайы комиссия құрылған тынды. Тіпті білікті сарапшылар да жұмыс жасай бастаған. Бірақ бір жыл уақыттың ішінде мүлігін заңдастыруға тек 643 адам ғана өтініш берген. Олардың басым бөлігін облыс орталығының тұрғындары құрап отыр. Көңіл көншітпейтін бір жылғы жұмыс нәтижесінен кейін аймақ басшысы барлық әкім қараларды сынға алды. Тіпті жиналысқа онлайн режимде қатысып отырған аудан басшылары да бұл ескертулерден құр қалмады. Габдрахман Игіліковіш, сіз не ерекше анда бір жиналыс өткізасыз ба? Осындай кезде сіздерге тапсырма беріп отқанда, сен ана қолыңды нетіп отырсын, біреуге тапсырма беріп. Сосын айтасың ғой, естіген жоқпын, маған осындай тапсырма келмеді деп. Мен не жай шейін осында отырмын ба? Көріп тұрмыз ғой анда. Сіздерде де айтып отыр ғой жаңа, ешқандайына не жоқ, кемел жоқ. Жұмыс ұйымдастыру керек.
Бүгінгі күнге дейін тұрғындардан келіп түскен өтініштердің тек 189-ы мақұлданса, 431-і иелеріне кері қайтарылған. Оның себебі құжаттардың түгел еместігі және заңда көрсетілген нормаларға сай келмеуімен түсіндіріліп отыр. Мамандардың айтуынша, жалпы жұмыс сәтті жүргізілуде. Бірақ акция басталғаннан бері шалғайда жатқан ел азаматтарының бірде-бірінен Қазақстаннан тыс жердегі капиталын немесе мүлігін заңдастыруға қатысты өтініштер түспеген. Тек жыл басынан бері облыс бойынша 200 нысан ғана заңдастырылған. Ең көп өтініш түскен аймақ Қарағанды қаласынан болды. Жалпы тұрғындардан 305 өтініш түскен. Ал Алатау ауданы бойынша бар жоғы бір ғана өтініш түскен. Жалпы облыс бойынша 18 тұрғын үй ғимараттары және 178 тұрғын үй емес нысандар заңдастырылған. Айта кету керек, аудандар мен қалалық комиссия жұмысы ағымдағы жыл соңына дейін еліміз аумағындағы 115 нысанды жекешелендіруді жоспарлап отыр. Дегенмен де қаржы министрлігі мүлікті жекешелендіру уақытын 2016 жылдың 31 желтоқсанына дейін созуды жоспарлап отыр. Меруерт Балгиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество. Вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду-не буду не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Күрделі экономикалық кезеңде жалақы мәселесі жұртшылықты қыспаққа алып отыр. Сондықтан қоғамда саяси ахуалдың өріс алуына өндіріс ошақтары кінәлі. Бүгінгі таңда Қарағанды облысы бойынша 15 кәсіпорын еңбеккерлерінің миллионға жеткен жалақыларын бере алмай, қарызға белшеден батып отыр. Өнім көлемін азайтып, жұмысшыларын қысқартпақшы болған өндіріс ошақтарының тізімі де жасалынды. Алқалы отырыстың бірінші сұрағы қоғамдық саяси ахуалды сақтау, әлеуметтік еңбек шиеленістерінің алдын алу жөніндегі мәселелерге арналды. Бүгінде ішкі саясат департаменті әрбір 90 сайын мониторинг жүргізіп отырады. Соңғы 9 айдың қорытындысы бойынша мұндай шараны ұйымдастыру бірнеше мәселелерді шешуге мүмкіндік тудырған. Ең басты мәселе жалақы туралы болып отыр. Департамент жасаған қара тізімнің көшбасында аймақтың айтулы өндіріс ошақтары тұр. Штатты қызметкерлерді қысқарту мен өнім көлемін азайту бойынша мониторингке іліккен қаламыздағы ірі өндірістік кәсіпорындар да біздің бақылауымызда. Атап айтар болсақ, олар Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, ArcelorMittal Теміртау, Гефес және тағы басқалары. Бұл ғана емес, Балқаш қаласынан 20 шақырым жерде орналасқан шағын әскери қалашықтағы жайт әлі өз шешімін табар емес. Күні бүгінге дейін әскерилер қалашығында жарық жоқтың қасы. Сондықтан да бала шағаларының қамы үшін олар жақын маңдағы Балқаш қаласынан пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Ал бала бақша істен шыққалы қай заман? Осы мәселені облыстық мәслихаттың тұрақты комиссиясының отырысында облыстық мәслихат депутаты Айман Түкпаева тағы да көтерді. Бұндай жағдайда әскери қызметкерлердің алдағы өмірі қалай болмақ? Мәселе неліктен әлі күнге дейін өткір күйде тұр? Аталмыш әскери бөлімнің қызметкерлері барлық құрылымдарға да хат жазған. Тіпті Балқаш қаласындағы жарық беруші мекемеге де өтініштер берген. Облыс әкіміне де хат жазған. Мәслихат депутаты көтерген бұл сауалға жауап мынадай болды.
Конечно, мы рассмотрим данную ситуацию. Ну, насколько мне известно, прям не настолько критичная ситуация, но при всем при этом давайте мы отработаем, я вас понял. Ішкі саясат департаменті басшысының жауабы осындай болса да, бүгінде бұл мәселеге тіпті мәжіліс депутаттары да араласуды. Тек жергілікті басшылықтың жұмыс нәтижесі көңіл көншітерлік емес. Себебі бірді бірге сілтеген мемлекеттік мекеме қызметкерлері шағын қалашықтың мәселесін әлі күнге дейін шеше алмай отыр. Әзірге бұл сауал бойынша мамандардың бар айтары, біз бұл мәселені қарастырамыз дегенге келтірді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағандының Балқаш қаласында жоғары жылдамдықпен келе жатқан джип көлігі жаяу жүргіншіні қағып кетті. Абырой болғанда оқушы аман. Жол көлік оқиғасы таңертеңгілік Балқаш қаласындағы мектепке жақын жерде болыпты. Ақпараттық агенттікке шыққан видеодан көлік соққысынан кейін 14 жастағы жасөспірімнің қашыққа ұшып кеткенін көруге болады. Мектеп оқушысы түрлі жарақаттармен ауруханаға жеткізілді. Ал 54 жастағы жүргізушінің джипті мас күйінде басқарғаны анықталып, көлігі айыптұраққа қойылды. Қазір осы іске қатысты тергеу амалдары басталыпты. Бүгінгі таңда полиция қызметкерлерімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды, қажетті барлық сараптамалар тағайындалды, кәмелетке толмаған жәбірленушінің алған дене жарақаттарының ауырлығы анықталғаннан кейін аталған қылмыстық іс бойынша заңды процессуалдық шешім қабылданатын болады, сондай-ақ ішімдік ішкен күйде көлікті басқарғаны үшін жүргізушінің де жауапкершілік мәселесі қаралады. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Мешіт имамдары сұрыптау станциясындағы тұрғындармен кездесу өткізді. Онда діни қызметкерлер құрбан айтты өткізу рәсімі және жалпы мұсылман дінінің құндылықтары жайында көпшілікке түсіндіріп өтті. Кездесуге жастар қауымы көптеп қатысыпты. Сұрыптау станциясында мұсылман дінінің ерекшеліктері жайында имамдар халықпен жүздесіп, ақпараттық насихат жұмыстарын жүргізді. Аталмыш шара 2 жылдан бері өткізіліп келеді. Тұрымтай Бейсекеева бұл жиынға 2 жылдан бері қатысуда. Намазхан апай дін қызметкерлерінің халықпен жиі кездесіп тұруын қалайды. Құрбандық шаламыз осындай шек күні бауырсақ, шелпек пісіріп, майдың иісін шығарып шығарамыз. Құрбан айт мейрамында құрбан шалу және айт мерекесін қалай өткізуді көпшілік біле бермейді. Бүгінде ел ішінде мұсылман дінін мойындаған жастардың арасында теріс ағымға еліктейтіндер де бар. Ұлт болашағы ата дінімізбен, бай мәдениетімізбен қатар өріліп даму қажет. Отырыс барысында осы мәселелер қарастырылып, жастарға заман талабына сай дұрыс бағыт көрсетуге тырыстық, дейді Балақажы мешітінің бас имамы. Дін мен дәстүрі туралы уағыз айтылды. Өзі дініміздің дәстүрі, дініміздің балаларға қалай тәрбие беру керек. Құран айтқандай маңызы бар, ол адамзатқа қандай жақсылыққа келеді. Мына ағайын туыстарға бірлікке шақыру үшін не істеу керек, сол туралы бағана баз айтылып, жақсы-жақсы жастар тыңдап сұрақтарын қойылды. Шара барысында діни мамандар мен көпшілік сұрақ-жауап алмасып, өзара пікірлесті. Бұл шара жылдағы дәстүр бойынша келешекте де жалғасын таппақ. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өндіріс орындары ашық есік күнін өткізуде. Оқушылар кәсіптік бейімдеу аясында қаламыздағы Қазпласт компаниясы зауыттың тыныс тіршілігімен таныстырды. Әлемдегі бірегей кәсіпорындардың бірінде жасөспірімдер өнім дайындау үдерісін көріп, көпке көздері жетті. Өңірімізде ғана емес, тауары шетелге асып, қаланың көркін келтіріп, балалардың қуанышына айналған ойын алаңдары дәл осы Қазпласт кәсіпорында жасалады. Көп нәрсе Қытайдан жеткізілетініне үйреніп қалған жұрт елімізде мұндай кәсіпорынның бар екенін де біле бермес. Мектеп оқушысы Сұлтан да зауытқа келіп алғаш танысып отыр. Осыған дейін мамандық таңдауда қиналған жас өспірім енді зауытта жұмыс істеймін деп шешім қабылдапты. Өте үлкен байтақ елімізде ең күшті зауытымыз осы деп ойлаймын. Осы зауытта өте жақсы производство болып жүр. Мен осы зауытта жұмыс істегім келіп тұр. Осы зауытқа мен түсемін. Елімізде теңдесі жоқ гофрлық құбыр шығаратын Газпласт компаниясының тыныс тіршілігімен танысу тағы 40 оқушыға бұйырды. Өз жұмысын осыдан 4 жыл бұрын бастаған кәсіпорын индустрияландыру картасы негізінде заманауи техникалармен жабдықталып, арнайы зертханалар да іске қосылды. Құбырлардың басты ерекшелігі төзімділігінде, дейді басшы. Осындай ашық есік күндері отандық өнімді қолдауларына зор мүмкіндік береді, дейді. Біз өз қызметкерлерімізді Германияда оқытып алдық. Енді жаңадан жұмысқа тұрып жатқан мамандарды олар оқытуға әзір. Барлығы бізде істегісі келеді, өйткені әлемде тек араб, Италия және біздің елде ғана осындай кәсіпорын бар. Сол үшін талабы бар жастарды осы кезден өз отанымызға тарту керек. Жергілікті әкімдіктің қолдауымен оқушыларды мамандыққа бейімдеу жыл сайын өтіп тұратын мақсаты жас өрендер жұмыс істеуге қиналмай, өмірде өз орнын табу.
қаламыздағы кәсіпорындарды әрбір тұрғын білуі керек. Мемлекет білімді әрі білікті жастарға мұқтаж. Сондықтан да олар зауытқа керекті маман есім таңдау үшін таныстыру біздің міндетіміз. Өз өнімдерін мектеп түлектеріне таныстыру зауыт ұжымы үшін үлкен мақтаныш әрі қуаныш. Өткені Қазақстанда инженер секілді жауапкершілігі жоғары мамандығы иелері аз. Олар Германияда оқытылып, шақыртылады. Ал осы бастан оқушыларға қыр-сырын түсіндірсе, отандық қызметкерлерді жұмысқа тарту оңай болады екен. Өз кезегінде түлектер де зауыттың кітабына қолтаңбаларын қойып қайтты. Гүлназия Мирханқызы, Ислам Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Әлемдегі науқас адамдардың 40% жүректің ишемиялық және қан айналымы жүйесінің бұзылуы сияқты ауруларынан көз жұмады. Бұл дерт елімізде де жиілеп келеді. Оның алдын алу мен ескерту жұмыстарын жүргізу үшін 21 қыркүйектен бастап қаламыздағы емханаларда ашық есік күні ұйымдастырылған. Толығырақ тілші бейне материалында. Жүрек қан тамырлары айналымы адам өмірінде елеулі қызмет атқарады. Оның айналым жүйелерінің бұзылуы гипертониялық қысымның көтерілуіне, жүрек ауруларының туындауына себеп болады дейді мамандар. Мұндай шараны ұйымдастырушылар тұрғындардың аталған ауру туралы нақтылы ақпарат алуына жағдай жасайды дейді. Тұрғындар өздерінің денсаулықтарына дұрыс қарағаны жөн. Артық салмақ қосу сияқты ауру тудыратын жағдайдан арылу керек. Онымен қоса салауатты өмір салтын сақтау үшін темекі шекпеу, дұрыс тамақтану сияқты әрекеттерді дағдыға айналдыру қажет. Мұндай жағдайлар аталған қауіпті дерттің алдын алуға көмектеседі. Ашық есік күні аясында қаламыздағы алғашқы медициналық санитарлық көмек көрсететін емханаларда, сонымен қатар кардиохирургиялық орталықта көмек көрсетілмек. Онда аталған дерттің алдын алу, оның дамуына тосқауыл қою үшін тұрғындарға жүрек қан тамырлары айналымы бойынша тегін қаралу жұмыстары жүргізіледі. Біз науқас жандарды толыққанды тексереміз. Сараптама нәтижелері бойынша барлық қызметтер жасалынады. Сонымен қатар басқа да клиникалық орталықтарға жіберуге мүмкіндік бар. 26 күні өтетін емханадағы ашық есік күніне шақырамыз. Жүрек аурулары мамандары алдын ала жазылсыз қабылдап, туындаған сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Саламатты Қазақстан бағдарламасы аясында өткізіліп жатқан ашық есік күні ағымдағы айдың 30 күніне дейін өткізілмек. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды қаласының тұрғындары мен қонақтарының назарына ақаулы жылу құбырларын айырбастау жұмыстарының жүргізілуіне байланысты 42-тің 23-нен бастап 27-сіне дейін Ерубаев және Алиханов көшелердің қиылыстары уақытша жабылады. Қоғамдық көлік қозғалыстары басқа бағыттар бойынша жүргізіледі. Қарағанды жылу транзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тұрғындардан уақытша тудырылған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. 42-тің 24-ті мен 26-сы аралығында Құрбан айт мерекесін атап өтуге байланысты мал сою орындары белгіленді. Қала әкімдігінің шешімімен Гогол көшесі 23-2 Арай кезет кәсіпорнында және Көкпекті ауылы Заречная 1 көшесінде Алтын сайлау облыстық көтерме коммуналдық сауда базарында құрбандық шалуға рұқсат беріледі. Майқұдық елді мекеніндегі автобекеттен Алтын сайлау базарына нөмірі 71-ші автобус жүреді. Мал соятын пункттерде қажетті жабдықтар қамтылған, онда ветеринарлық, санитарлық тиісті міндеттердің барлығы ескеріледі. Тиісті талаптар заң аясында жүзеге асырылатын болады. Бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.